сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар біз бүгін жаратылыстану пәнінің соңғы бөлімі яғни сегізінші бөлім дыбысты өтеміз бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы табиғи дыбыс көздері дегеніміз не сабағымыздың бірінші мақсаты дыбыстың табиғи және жасанды көздерін ажырату көрсетілген экспериментті түсіндіру өмір қандай көңілсіз дауыстарсыз дыбыссыз әнсіз күйсіз шуылсыз айналамыз сұрықсыз әр дыбыстың мәні бар мәнін тауып ұғып деп бүгінгі сабағымызды бастаймыз бүгінгі сабақта балалар табиғи дыбыстар туралы білетін боласыңдар және табиғи дыбыс көздерімен танысатын боласыңдар мен балалар қазір бір бір жұмбақ жасырамын шешіп көріңдер Естейміз, бірақ көре алмаймыз айтамыз бірақ жаза алмаймыз бұл не әрине бұл дыбыс балалар айналамыздан әртүрлі дыбыстарды естуге болады қазір мен балалар сендерге әртүрлі дыбыстарды естіртемін мінекей балалар әр түрлі дыбыстарды естідік біз балалар дыбысты ұстай алмайды екенбіз оны тек естуге болады табиғи дыбыс көздері адамның дауысы жапырақтың сыбдыры құстардың сайраған үні бұлақтың сылдыры жатады әлемде адам естімейтін дыбыстар да болады екен мысалы ультрадыбыстар мен инфрадыбыстар Ультрадыбыстар мен инфрадыбыстар дыбыс толқындары сияқты табиғатта кең таралады бұл дыбыстарды жарғанаттар дельфиндер сияқты жан жануарлар қабылдай алады екен жануарлар бұл дыбыстарды естиді және ажырата алады олардың есту қабілеті басқаша қалыптасқан екен естеріне сақтап қалыңдар балалар бұны жазып та болады табиғи дыбыс көздеріне табиғат құбылыстарының адам және жан жануарлардың дыбыстары жатады оларды табиғи дыбыстар деп атайды сендер білесіңдер ме адамның сөзі күлген жылаған түшкірген кезінде шығаратын дыбыстары табиғи дыбыстарға жатады екен сабағымызды қорытындылай келе мынандай сұрақ айналамызда қандай табиғи дыбыс көздері бар осы сұраққа жауап іздеңдер сабағымыз аяқталды назарларыңызға рахмет